Астана опера театрының камералық залында вечер у камина концерті өтті. Кеш белгілі әнші, сопрано, Қазақстанның халық артисі Қорлан Қалиламбекованың мерейтойына арналды. Сахна саңлағы Күләш Байсейітова атындағы театрда дәстүрлі шараға айналған музыкалық қонақжай идеясының авторы болып табылады. Наша музыкальная гостиная. Музыкалық қонақжай Күләш Байсейітова атындағы театрда үлкен жетістікпен жүзеге асырылған еді. Жаңа жыл мерекесіне орай міндетті түрде жиналатынбыз. Афиша жарияланса болды, залдарда ине шаншарға орын табылмайтын. Жылда 8 наурызда махаббат туралы әндер орындалатын, ал 9 мамырда соғыс кезіндегі шығармалар шырқалушы еді. Белгілі опера әншілері, музыканттар, танымал романстары мен әндерді орындап, тыңдарман қауымның құлақ құрышын қандырды. Концертте Қорлан Ихсанқызының өнердегі достары мен шәкірттері бой көрсетті. Олардың арасында Астана опера театрының жетекші солистері бар. Это мой педагог для... Ол менің ұстазым жеке. Мен үшін бұл концерт өте маңызды. Бүгінгі мәдени шараны өткізе отырып, біз оған құрмет көрсетіп жатырмыз. Керемет театрымызда ұйымдастырылған әуезді концертке келген қауым бүгін демалып, тамаша музыка тыңдап, сергіп қайтады деп ойлаймын. Айта кетейік, концертте өнер көрсеткендердің қатарында Дина Хамзина, Азамат Жылтыркөзов, Мағруфа Мұқажанова сынды опера өнерінің жарқын жұлдыздары болды. Елордада Ресей ғылым және мәдениет орталығында «От Рождества до Святого Крещения» деп аталған концерт өтті. Главный организатор этого. Аталмыш концерттің ұйымдастырушысы ол Дала қазақтар одағы және ұйымға қолдау көрсетіп шығармашылық нөмірлерді ұсынуға келіскен достары. Бұл христиандықтардың дәстүрлі мерекесі болса да, оны қазақтар да Қазақстан Республикасында тұратын басқа да ұлт өкілдері бірге тойлайтынын жақсы білеміз. Мерекелік бағдарламаға рождестволық әндер мен колядкалар, дәстүрлі әндер мен би композициялар енген. Шығармашылық нөмірлерді елордалық Радуга ансамблі, Радима Беларусь мәдени орталығының Веселка ұжымы, Теміртаулық Калинка ансамблі, Раздолье орыс және қазақ әндері ансамблі ұсынды. Состав у нас смешанный. Біздің құрам аралас, яғни ерлер де, әйелдер де бар. Біздің ансамбль жай ғана шығармашылық үйірме емес. Ол өз ісіне әбден берілген адамдардан құралған өнер ұжымы. Мұнда адамдар жұмыстан бос уақытында және мерекелерде келеді, тіпті туыстарын және балаларын ертіп келетіндер бар. Мерекелік шара аз шайсыз өтпеді. Радима Беларусь этномәдени орталығы меймандарға арнап нағыз рождестволық тағамдар дайындаған. Петропавлда кішкентай көрермендерге арналған бірегей спектакльдің тұсаукесері өтті. Солтүстік Қазақстан облыстық қуыршақ театры сиқырға толы жаңа жылдық волшебный светлячок ертегісін ұсынды. Қойылымның қоюшысы міндетін Сергей Образцов атындағы Мәскеу мемлекеттік академиялық қуыршақ театрының режиссері Дмитрий Богданов атқарды. Есть такие режиссеры. Кейбір режиссерлер актерге өз ойын айтуға мүмкіндік бермейді, ал бұл қойылымда режиссер мен актерлер арасында байланыс болды. Яғни актерлер спектакльде ұнамайтын немесе артық жерлерін алып тастауға сұнса, режиссер ойланып, барлығының ойынан шығатындай етіп шешімдер қабылдады. Қойылымға дайындық барысы өте керемет атмосферада өтетін айту керек. Режиссер мықты психолог, оның жетекшілігімен жұмыс істеу бір ғанибет болды. Спектакльдің бірегейлігі шытырман сюжетімен ерекше қуыршақтарында ғана емес, қойылымда күрделі жарық эффектілері және ауқымды декорациялар қолданылады. Барлығының бірігуінен ешбір көрерменді бейжай қалдырмайтын жаңа жылдық жарқын ертегі пайда болды. Отдай мне светлячка! Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 24 қаңтар күні Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театрының труппасы Мөлдір махаббат спектаклін ұсынады. 24 қаңтар күні Ақмола облыстық орыс драма театрында Вальс дождя қойылымы өтеді. 24 және 25 қаңтар күндері Ильяс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында Судағы із спектаклі ұсынылады.